Ал кешелі бері бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының ғимараттарында ұзын сонар кезек. Өйткені қордағы қаржының бір бөлігін алуға болатын заңға қол қойылғалы бері елде сұрақ көбейіп кеткен. Мен пенсионный фондтағы ақшамды алып едім, үй алу үшін. Біз келіп тұрмыз, сонау паром достаточно біліп, бар ма бізде ақша, жоқ па? Сол үшін келіп тұрмыз. Болса, ипотеканы алғамыз, сол үшін. Тұрғындардың көбі жиналған соманы баспана алу мақсатына жұмсамақ, алайда кейбір салымшылардың зейнетақы қорындағы жарнасы шектік нормаға жетпейді екен. Айта кету керек, президент Қасым-Жомарт Тоқаев зейнетақы жинағының бір бөлігін алуға қатысты заңға бірінші қаңтарда қол қойған. 2021 жылдан бастап қазақстандықтарға зейнетақы жинақтарының бір бөлігін нақты қажеттіліктерге пайдалану құқығы берілді. Ал зейнетақы қорының өкілдері жаңа заң қабылданғалы бері тұрғындар жаппай қорға ағылып жатқан жасырған жоқ. Сөздерінше қорға келмей-ақ тағайындалған екінші деңгейлі 4 банктің бөлімшелерінен толық мәлімет алуға болады екен. Жеткілікті мөлшерден жоғары болған жағдайда алуға болады деген заңға өзгеріс енгізілді. Сол бойынша көп біздің салымшыларымыз лег-легімен бізге келіп жатыр. Соларға айтайын деген менің кеңесім. Бұл кісілер біздің қазір колл-центр арқылы 14-18 арқылы хабарласып бізге қайта-қайта келмей 4 банк оператор болып тағайындалды. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан түрлі репортаждар, сараптамалар мен журналистік зерттеулер. Ең маңызды және қызықты ақпараттар информбюроның YouTube арнасында. Жазылыңыздар, ұнату батырмасын басып, пікір қалдырыңыздар. Информбюро ақиқатын айтайық.